қазақ күресінен Қазақстанның жеңімпазы бірінші дүркін әлем чемпионы. Жалпы Ниетбай Дәулет қазіргі Түркістан облысы Мақтаарал ауданының тумасы, сол жердің азаматы. Оқу іздеп Алматыға келіп, міне өзінің күресін жалғастырып, сол жерде Алматының спорт клубында оқу бітіріп, сол Алматының құрамасында өнер көрсетіп жатыр. Біздің балуандарымызға Шыңғыс аға тоқталып өтті. Бәсеке 55 келі салмақ дәрежесінен басталады. Атырау облысының өкілі Бекет Жүніс, қарсыласы Дәулет Ниетбай. Жарыстың бас хатшысы спортшылардың даңқ дәрежелеріне де тоқталып өтуде. Тамаша жоқ, бұл жолы Дәулеттің әдісі нәтиже берген жоқ, алайда ең жеңіл салмақта елімізде қарсылас шыдатпай жүрген Дәулет Ниетбай қашанда бірінші нөмірмен өнер көрсетеді. Көрермендерді есіне сала кетейік, Атырау облысы алғашқы айналымда Түркістан облысын, артынша армияшылар орталық спорт клубын тамаша жартылай жеңіс төрешілер Дәулет Ниетбайдың еншісіне жазды. Атырау облысы армияшылар орталық спорт клубын және жартылай финалда Жамбыл облысының жігіттерін жеңген болатын. Қазір бейне қайталау. Ал Алматы қаласының спортшылары алғашқы айналымда жерлестері Алматы облысының командасына қарсы өнер көрсетіп, келесі айналымда Шығыс Қазақстан облысының спортшыларының басым түсті. Ал ақтық сынның жолдама сарапқа салынған кезеңде сыр елінің саңлақтарын қапы қалдырды. Сонымен бейне қайталау. Әр команда сапынан 7 спортшы өнер көрсетеді. Шыңғыс аға, қалай ойлайсыз, бұл жерде қандай ұпай берілу керек? Жартылай жеңіс берілу керек, көкбелбеу палуанға негізі. Енді командаға келетін болсақ, бұл жерде Алматы қаласының командасын 2006 жылғы бірінші Алматы бірінші әлем чемпионатында 54 мемлекет қатысқан бірінші әлем чемпионатында Қазақстан намысын қорғаған 2 палуан жақтырады. Біреуі жеңімпаз, біреуі екінші алған халықаралық дәрежедегі шебер, спорт шебері, Қазақстан еңбек сіңірген спорт шебері Бауыржан Талип және халықаралық дәрежедегі спорт шебері Еркін Сайдақов деген 2 азамат осы Алматы қаласының қазақ күрес командасын дайындайды. Бұл 2 палуанда Нарынқол аудандарының тумалары бала кезінен осы қазақ күресі бойдары сіңіріп, сол қазақ күресі дамытуға Алматы қаласында үлес қосып жүрген азаматтар. Сондықтан міне олардың командалары осал болмау керек. Олар қазақ күресінің қыр-сырын меңгерген жаттықтырушылары марқұм Нұржан Өтенов деген азамат болған. Сол Алматы Денис университетінің осы қазақ күрес бөлмесінде қаншама жыл дәріс беріп, осы балаларды дайындап, бұлар жас боз бала келіп сол күштен дәріс алып, жаттығу жасап, соларды шыңдап, әлем чемпионы кейіннен өмірден өтіп кетті. Бірақ осындай артында із қалдырды, осындай шәкірттер қалдырды, жақсы азаматтарды қалдырды. Қазір азаматтар Алматы қаласының абыройымен асқақтатып тұр. Бұрын енді бір естіген кезде сол Нұржан әріптесім марқұм айтатын еді. Ол кезде біз Шығыс Қазақстан жоғары жүйе жүреміз, сол кезде айтады, қашан біздің Алматы қаласы осы жеңімпаз болып, қалай біз Қазақстан, сонда айтатын мен, Нұржан әлі болады. Расында да Алматы қаласының командасы қазір өте биік, абырой асқақтап тұрған командалар жарыстың ішінде неше мәрте Алматы қаласының командасы жеңімпаз болған. Сіздің сөзіңізге дәлел, міне Алматы қаласының жігіттері осылайша ақтық сынға жолдама алды. Тарихты білмесең, болашаққа қадам баса алмайсың деген міне Шыңғыс ағамыз толып тұрған тарих. Еліміздің осылай есімдер алтын әріппен жазылған спорт шежіресіне де тоқталып айтып отырғаны өте орынды. Ал Атырау облысы мен Алматы қаласы арасындағы ақтық сында әзірге көк беренді балуандар 1-0 есебімен алда. Атырау облысының спортшысы Әділет Құлшым, ал оның қарсыласы Азамат Айдынғали.
меймандардың жаңағы тізімінде өздеріңіз көрдіңіздер. Спортқа әрдайым жоғары қолдау көрсететін өңір басшысы Бердібек Мәшбекұлы Сапарбаев та ел кубогының ақтықсын жанкүйер болып тамашалап отыр. Демек, бұл өңірде облыс әкімі және аймақ басшылығы баса назар аударса, қазақ күресінің келешегінде зор үміт күттіреді. Сонымен есеп теңесті. Енді айта кету керек, біздің Алматы қаласында осы қазақ күрес бөлімшесі бар. Тек дзюдо күресі, самбо күресі, грек-рим күресі, еркін күрестен мамандар дайындайтын оқу орны бар ғой. Сондықтан онда енді басқа жерлерде жоқ, тек қана біздің Алматыда ғана бар мамандар. Сондықтан жаңа мен айтып отырғаным себебім сол қазақ күрес бөлімшесін бітірген жаңағы Талип Бауыржан да, Ерке Сайдақов да бала кездерінен осы сіңіріп, әзір сайламен қазіргі таңда өте абыройы жұмыс жасап жатыр. Жасөспірімдермен де, жастармен де, ересектермен де. Олар енді кеше біз көріп алып өскен балалар үлкен дәрежеге жеткен палуандар болса, қазір жастық дәрежесінде өздері көрсетіп, екеуі де жас болса да Қазақстанға еңбек сіңірген бапкерлер. Міне, сондықтан қазір осы өздерінің оқуға Алматы қаласына үлкен еңбек сіңіруде, қазақ күресінің дамуына. Енді екі палуанды айтатын болсақ, қазір Атырау облысының палуаны Құлшын, бұл жастар арасында Қазақстан жеңімпазы, өте спорт шебері, мықты палуан. Енді оның қарсыласы Алматы қаласының палуаны, жас палуан, жастардан енді ғана ересектерге өткен палуан. Сондықтан бұл жерде айтып Алматы қаласында үлкен емес, тек қана бір бөгіпайы міне кезікті. Бөгіпай енді бір жамбас ұпайын Зылбегендік балуан еншіледі. Енді айтып кету керек, Алматы қаласы бұрындардан бері осы ең бәсеке көп жерде адам көп, сондықтан мына 60 кг салмақ дәрежесінде бұрыннан бері Алматы қаласында өте көп Қазақстан чемпиондары, Азия чемпиондары, әлем чемпиондары шыққан өте бәсекелі салмақ болған. Себебі сол осы салмақта жаңағы ғайни келді қылып. Мен айтқан екі балуан, осылардың бәрі осы 60 кг салмақта күресіп әлем чемпионы болған балуандар. Кездесудің аяқталуына 7 секунд уақыт қалды. Әзірге жайық жағасының жампозы бір жамбас ұпайымен алда. Енді Қызбеков алматылық палуан, жас палуан ғой. Ана Құлшынға қарағанда тәжірибесі төмендеу. Есеп теңесті. Атырау облысы және Алматы қаласы командалары ақтықсында алтын жүлдені өзара сарапқа салуда. Енді келесі жұпты таныстырайық. 66 келі салмақ дәрежесіндегі белдесу. Нұрболат Ізімғалиев, оның қарсыласы Жандос Жаңаділ. Қос спортшыда есеп теңесті, өз командасын алға шығару үшін барын салады. Енді екі палуандармен таныстырып, екі палуан Ізімғалиев Нұрболат деген палуан Атырау облысының қазақ күресі дамыған үлкен ауданы, Қызылқоға ауданының азаматтары тәрбиеленген. Алматы абыроймен осы Атырау облысының командасына мүше болып, абыроймен күресіп жүрген азамат, өте қазақ күресінің әділ тәсілдерін меңгерген, жақсы бапкерден дәріс алған, үйренген өте тәжірибелі палуан. Оның қарсыласы Жанәділ Жандос, Алматы қаласының палуан, жас палуан. Көрініпті жастардан енді ғана осы құрамаға кірген Алматы қаласына. Бұрында Алматы қаласының осы командасында 60 жүрген жаңағы ағайынды Омар Құсмандар осы 60 жүргенде намыс қорған Алматы қаласына. Қазір енді олар біреу жүзуде жүр, біреу ортаға армиясында көңілде жүр. Міне,
Жартылай жеңіс. Изымғалиев. Нұрболат Изымғалиевтің енді шымырлығы байқалып тұр. Қара күшпен иесі екен, дәлелдеп отыр. Қарсыласын көтеріп алып. Жартылай жеңісті қанжығасына байлаған. Енді қазір төрешілер бұл сәтті тағы бір мәрте қайталап көреді. Бұл Изымғалиев палуан кезінде Алматыда өткен әлем чемпионатында көрермен көзайып оғада палуан жасқа қолы шығып кетіп, көрерменді білер, сонда қол шығып кетіпса да осы қазасын жеңіп, ішкі орап тазастап жеңіп кеткен. Сондай намысты, бойда намыс бар азамат. Өзі сондай бойы да 66 салмаққа кеп тұр өзінен. Өте бұл орау әдістен жақсы жасайды. Атырау облысының құрамына зер салсақ, Руслан Ізғалиев, Сұңғат Зәкәрияев, Майдан Батанов сынды спортшылар бар. Ал Алматы қаласы сапында Жансәрік Жұмабай, Ерасыл Жаңатаев, Әбдіқасым Сахан және Жангелді Төлемісовтер қазір есеп тең болған жағдайда бұл спортшылардың барлығының да боз кілемдегі өнерін тамашалаймыз. Кезекті мәрте көкберендік балуан әдіс жасамақ болған. Алайда Нұрболат Изымғалиевтің қорған сыры бермеуде. 3 минут уақыт. Балуандар әлде кілемге тер төгеді. Бас төреші кілемдегі төрешіге өз түзетулерін айтып жатыр. Бүгіп айы Алматы қаласының спортшысы тек қана алға ұмтылуда. Міне қазір екі палуан көріп жатыр. Өзінің тәжірибесін Изымғалиев көрсетіп жатыр. Тағы да әдіске кірді. Алматы қаласының бас бапкері наразылық тетігін басып, жартылай жеңіс ұпайына бұл әдіс лайық деп шешкен екен. Енді бұл жерде жартылай ұпай жоқ, жақсы жасалды, енді жамбасқа келеді. Енді төреші солай бағалап тұр. Қазір бейне бақылаумен қарайды ғой, шешеді. Жылдан бері салды ғой әдіс. Анау неге түсті де, мен қараймыз. Айланып кетті. Бұл жерде спортшының бір жауырыны да тиге тек қана жамбас қана беруге болатын жерде. Неге берсе, бермесе сол бұқ айланып кеткен. Айланғанда жамбаспен айланған ғой. Көрсетіліміздің басында Шыңғыс ағамыз Сыр елінің спортшылары немесе Алматы қаласының өкілдері ақтық сынға жолдамалады деген деп топшылаған, және Алматы қаласының спортшылар міне ақтық сында алтын жүлдеге таласуда. Ал атыраулық спортшылардың ақтық сынға жолдама алуы да әрине заңдылық. Түркістан облысы армияшылар спорт клубын тізе бүктірді. Ал жартылай финалда жергілікті спортшы Жамбыл облысының құрамасын жеңіп, осылайша бас жүлде үшін таласуға мүмкіндік алды. Бас төреші өзінің шешімін қабылдаған сыңайлы. Жамбас. Шыңғыс ағамыз қателескен жоқ. Жамбас ұпайы әзірге Атырау облысының спортшысы есепте алда. Бір жартылай жеңіс, бір бүк ұпайы бар. Міне, енді екінші бүк ұпайын еншіледі. Міне, Жандос Мәнәділді өзінің қайсарлығын көрсетіп жатыр. Қанша тәжірибе болса да, міне, тағы әдіске берді.
міне қалды өзі барып қате жасап алды. Рас қой, қызбалыққа салынып қойды. Ойлады Ізімғалиев көтеріп тастайын деп, бірақ Ізімғалиев Рүстем оған бере қоймас. Нұрболат оған бере қоймайды. Сол әзір пайдаланды, өзінің тәжірибесін пайдаланды. 2-1 жартылай жеңіс. Бұл таза жеңіспен тең. Сол себепті Ізімғалиев Нұрболат Атырау облысы есепті алға шығарды. Әзірге 2-1 есебімен қызыл белбеулі балуандар алда. Біз енді 74 келі салмақ дәрежесіндегі балуандардың өнеріне зер салсақ, тамаша әдіс. Қарсыласын алып ұрған сәті. Палуандарын таза болсақ, Қызылберенді палуан Қайырғалиев Саян, Атырау облысының палуаны, спортшы үміткер палуан, оның қарсыласы Төлеміс Амангелді 2015 жылғы Қазақстан чемпионы Аягөзде өткен, 2021 жылғы осы Тараз қаласында өткен Қазақ кубогының жеңімпазы. Айта кетсек, ол Амангелді Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданының тумасы. Оның жаттықтырушысы Қазақстан еңбек сіңірген жаттықтырушысы Манат Бейсекин. Соның қоласы жақтырып болса оқумен Алматыға келіп, Алматыда қаншама балуандар осы Аягөздің енді сол тренері Манат Бейсекин қазақ күресінің дамуына Аягөзде үлкен мұрындық болған жаттықтырушы. Бұрындар Аягөз ауылында тек қана грек-рим күресі болған. Қазір біз үлкен мақтанышпен айтамыз. Оған мұрындық болған Аягөз ауылы спорт мектебінің директоры Еркін Нүсіп деген әріптесіміз. Аягөз ауданының қазір барлық ауылдарында 11 ауылда бүкіл қазақ күрес бөлімшесі бар. Сондықтан тек қана біздің шығыс өңірінде тек қана бір аудан тек қана қазақ күресімен жұмыс жасайды. Соның нәтижесін беріп жатыр. Жан жақта Аягөз үлкен аудан, сондықтан балалары Алматыда да, Астанада да бар, Семейге де, біздерге де беріп жатыр. Сондықтан оның Қазақстан күресі спорт шебері Жанатаев мәдениет деген Жанатаевтың ағалары да осы Аягөзден жаттықтырып істеп жатыр. Енді палуандарға күресіп жатыр, әлі бірін-бірі алмай жатыр. Шыңғыс ағамыз енді тұнып тұрған тарих біздің көрермендер үшін де сәт сайын өзінің қызықты ақпараттарымен бөлісіп, әр өңірдегі төл өнеріміздің дамуына байланысты өз құнды пікірлерімен бөлісіп жатқандығы әрине нұр үстіне нұр. Ал Атырау облысы мен Алматы қаласының командалық сындағы әзірге 2-1 есебімен Жайық жағасының ұжымы алда. Бұл спортшылар 74 келіде өнер көрсетеді. Саян Қайырғалиев және оның қарсыласы Амангел Төлемісов. Енді айтады Амангел Төлеміс Алматы қаласының өкілі, спорт шебері, тәжірибелі палуан, жасы 31-де. Оның қарсыласы әрине жас палуан Қайырғалиев Саян, Атырау облысының палуаны, жастау палуан. Сондықтан енді тәжірибе бұл жерде әкетеді ғой, ұпай жағы тең. Сондықтан енді Алматы қаласының палуандары да қазір жігерленіп жатыр енді. Міне шалып өтті, орады, Амангелді. Міне өз ұпайын алды. Амангел Төлемісов аздаған басымдықпен әлі алда. 2-1 есебімен бүк саны бойынша қазіргі таңда алматылық спортшы. Бұл жерде сақ қимылдауда. Бұл жерде таза жеңесің бе, бүк жеңсең болды бұл команда жаста. Ол бүкпен жеңесің бе, ең басы жеңу керек қой. Енді әрине бұл жерде әз сайлас шақтылар тазаға жеңеді енді. Бәрі деңгейлес қой, палуандардың бәрі масштаб жүрген палуандар. Кейбір көрермен ойлауы мүмкін, неге алып ішке салып орып тастай салмайды деп. Оның оңай емес, айтуға оңай әрине ол. Бірақ дегенмен қарсылас болып әдіс жасайды деп жатыр. Міне орады ішке, қай көреміз. Әне қарсы әдіс жасап кетті Қызылберенді палуан. Есеп теңесті. Есеп теңесті. Өте жақсы, көрдіңіз бе, жас. Атырау облысының бас бапкері өз шәкіртіне енді
Бұл Атырау облысының есепті алға шығуына үлкен мүмкіндік береді. Дәл қазір сәтте 2-1 есебімен қызыл берендегі балуандар алда. Ал көк белбеулі балуандар не де болса тараз басып теңестіруге тырысады. Сонымен бөгіп ұпай берілді. Жайық. Атырау облысының спортшылар наразы. Бөгіп ұпай берілді деп шешті. Егер бөгіп ұпай берілсе, бір жамбас пайына бұл тең. Қазір енді төрешілер тағы бір мәрте бейне қайталауға жүгінеді. Міне, дәл осы сәт. Бұл жерде қызыл берендегі балуанның шабуылға ұмтылған сәті. Сонымен маңызды шешім Шыңғысаға. Енді 5-ақ секунд уақыт қалды. Әзірге бұл шабуылға дейін спортшылардың таразы басы тең болған. Көзі мына жерде енді әдіс жасаған қызыл, бірақ кіргенде басып қалған көк. Бірақ енді жоғау жерде пай негіз. Сонымен барлық төрешілердің кеңескен сәті қандай шешімге келді? Бүк берді. Жоқ, бүк ұпай. Жоқ. Соқты байы 5 секунд таразы басы тең. Міне. Енді белдесудің сәті. Белдесудің қазір бұл сындағы алғашқы белдесу. Бұл осы ұжымның арасындағы айқаста. Бұл белдесуде Амангелді әдіс жасап алмаса, салмақ жағынан жеңіліп қалады. Қызыл белбеулі тұруға тырысады. 1 минут. Амангелді әдіс жасау керек. Лақтыру керек, қолын шығару керек. Амангелдің тәрбиесі жетеді енді. Қазір көреміз. 1 минут уақыттың ішінде жеңімпаздың есімі анықталуы тиіс. Сонымен көрермендерді, жанкүйерлерді тапжылмай тамашалауда. Мені Амангелді өзі дәлел байланды. Амангелді өз шеберлігін дәлелдеп, осылайша есеп теңестіріп отыр. Есеп 2-2 нағыз финалға лайық кездесу. Енді біз 82 салмақ дәрежесіндегі балуандарды күтеміз. Қызыл белбеулі балуан Майдан Батанов, ал оның қарсыласы Әбдіқасым Сахан. Төреш алмасты. Палуаннан салыстыратын болсам, қызыл беренді палуан Майдан Батанов, Атырау облысының палуаны, спорт шебер өскер палуан, жас палуан, оның қарсыласы Сәкен Әбдіқасым өте тәжірибелі, даңқты, Қазақстанның бірнеше дүркін жеңімпазы, әлем чемпионатының қола жүлдегері, Алматы қаласының палуаны, әрине бұнда сол оқу іздеп келген, негізі қазіргі Түркістан облысы Орда Бас ауданының палуаны. Жастайынан қазақ күресіне көз жүрген палуан. Жастайынан көз алдында өскен, өте қазақ күресінің әл сайдасын меңгерген, өте тәжірибелі палуан. Енді ойлаймын, қазір көк белбеулі өз тәжірибесін пайдалану керек, көрсету керек өзі әл сайдасын.
Жартылай жеңіс. Майдан Батанов менде осалмын деп тұрған жоқ. Ол майдан қаймағайын деп тұрған жоқ. Қанша жеңімпаз болса да, Қазақстан чемпионы болса да. Өзі барды ғой, өзі қателесті. Бәрі қателеседі, өзі дұрыс. Өзі барды, ол дұрыс. Өз әдісіне қарсы әдіс жасады. Майдан Батанов бұл майданда менің жеңіске жетуім тиіс деп енді кілемде бар өнерін ортаға салуда. Жартылай жеңіс. Майдан Батанов осылайша басымдыққа ие болды. Әлі уақыт бар еді. Қарымта қайтаруға әлі Сақан екі жартылай қоятын шамасы бар әлі. Уақыт 3,5 минут уақыт бар ғой. Есеп 2-2. Екі баландыға ұтқан жігерлендер. Қазір Атырау облысы ұтатын болса, Атырау палуда жігерледі. Алматы қаласының палуы ұтады, Алматы қаласының палударында жігерледі ғой. Ұтқан палуанның артындағы палуанға жігер береді. Ұтылса, құңғыл кішкентай болса да, психология жағынан ұтылған палуан десе. Міне. Бүк ұпайы? Бүк ұпайы керек емес енді. Сақанға жартылай жеңіс керек. Жартылай жеңістен жартылай жеңіс. Кемі жартылай жеңіс керек? Міне. Жоқ. Бүк ұпайы. Асығып жатыр, асығып жасап жатыр. Асықпау керек. Бір тізеден жасаған әдісі. Майдан әдіс жасау барысында жарақат алған сияқты. Енді бұл орта салмақтың өкілдері сол себепті. Жартылай ауыр салмақтылар ғой, 82 кг деген енді. Ауыр салмақтылар. Бұрынғы ережелерде 80 кг-дар 74-тен жоғары күресетін түйе палуанға. Кейіннен заман өзгергеннен 74 кг-да 80-ге алып тастады. Қазір түйе палуан қатысу үшін салмағы 90-ға жету керек. Мысалы, біз Қазақстан барысына қатысу үшін 90 кг салмағы аспаса жібермейді. Бұл жерде дәрігерлер спортшының қолын барынша мұздатып кездесудің соңына дейін күресуіне осылайша мүмкіндік береді. Енді жарыстың сәтті өтуі тағы бір мәселесі әрине спортшылардың жарақатсыз өнер көрсетуі. Енді осы мерекемен неше күн болды, 4 күн бой жарыс өтіп жатыр ғой. Мына жерде төрешілердің еңбегін айтып кетейік. Мен енді өзімде төреші болдым ғой. 30 жылдарда осы қазақ күресінен төрешілік қызмет жасадым. Қазір жақсы төрешілік жасап жатыр. Міне өте жақсы. Ешкім бұрып жатқан жоқ. Жартылай жеңіс. Шамасы келгенше міне Майдан. Міне Майдан Батанов. Ерледі. Әңгіме жоқ. Сондай алдында палуандар мұндай о деген мысалы. Намыс бар, бойында жігері бар. Асласынан қаймықпаған Майдан Батанов Атырау облысының осылайша есепте алға шығарды. Жоқ, бұл жерде енді Алматы облысының бапкері берілген мүмкіндікті пайдаланады ғой әрине. Бір мәрте наразылық тетігін басып. Мен білуімде қазақ күресінен қаншам клуб Қазақстанға барып жүрмін ғой. Сонда енді мына Атырау облысы көрсеткен бәрі жігерленіп тұрған себебі бұлар енді осындай клуб Қазақстанға бірінші рет ақтық белесі жолдамап тұр ғой. Сондықтан бұлар енді ұтқысы келіп тұр. Өйткені бұл осы тарихи сәт. Енді Алматы қаласында неше мәрте ұтқан, жаңа Қарағандыңыз бар, жаңа Қызылдар арландары бар. Енді олар бірақ Атырау облысы мен білгенімде қазақ күресінен 40 жылға таяу қызмет жасап жатыр ғой. Атырау қаласы ондай ақтық белесі жолдап күреспеген. Бірінші рет мүмкін болса Атырау облысы ақтық белдесуде міне палуандар осы сезіліп, палуандар міне Майдан спортшы өткер палуан қандай жаңа әлем Қазақстанның бір жерде үлкен жеңімпазы Сақанды қалай лақтырды. Жігерленіп тұр, намыс бар бойларында. Ұтысқа деген ұмтылыс бар. Көрдіңіз ба? Шыңғыс аға, сіз өте дұрыс айттыңыз. Біз дәл қазіргі сәтте тарихи сәттің куәсіміз. Биылғы ел кубогы көптеген жаңа есімдерді паш етті. Жас спортшылар
сәтті өнер көрсетіп өзінің тәжірибелі қарсыластарында жеңген болатын. Иә, жартылай жеңіс. Шешім өзгеріссіз қалды. Есеп 3-2. Енді бұл кездесуде жеңімпаздың есімі анықталуы мүмкін. Өйткені 3-те және атап өттік. 2 есебімен әзірге қызыл белбеулі балуандар алда келеді. 90 келідегі спортшыларға кезек берсек, Сұңғат Закарияев қызыл беренде, оның қарсыласы Ерасыл Жаңатаев. Енді қызыл беренде болған Закарияев Сұңғат өте тәжірибелі палуан, спорт шебері, Қазақстан жүлдегері, болған палуан, жүлдегер спорт шебері. Оның қарсыласы Жаңатаев Ерасыл, Алматы қаласының палуаны. Енді айтып өткен Аягөз ауданының шыққан палуан Жаңатаев. Осы жерге оқып жатқан жас палуан, оның жасы 21-де. Оның қарсыласы Сұңғаттың жасы 28-де. Міне, қазір алға шықты Сұңғат. Енді қазір Сұңғат жеңетін болса, онда жеңіске жетеді Атырау облысы. Сұңғат Закарияев пен Ерасыл Жаңатаев арасындағы кездесу. Егерде көк берендегі балуан жеңіске жетсе, есеп теңеседі. Ал егерде жеңіліс тапса, онда атыраулық спортшылар биылға жарыста атой салды деп айтатын боламыз. Міне, бүк ұпайы 2-1 бүк ұпайын еншіледі. Жартылай ақтық белгісі шығар алдында да осы Сұңғат өз командасын алдыға алып шыққан. Қазірде осы Атырау облысының тағдыры Сұңғаттың қолында тұр. Оны Сұңғат өз жақсы сезініп тұр, қазір өте жігерлі күресіп жатыр. Әйтпесе оның қарсыласы өте Ерасыл жас, өте айдеке, соның бәріне өзін қойып, қазір әзірге 2 бүк ұпаймен алда келе жатыр. Бірақ бүк ұпай деген ол сондай жеңеді деп айтуға болмайды. Ерасылға да өте қажет ауадай, ұтып командасын теңестіру керек. Дәл осындай сындарлы сәтте нағыз жігерлі мінезді жігіттер анықталады, спортшылар анықталады. Енді бір жамбас ұпайымен қазір есепте алға озды атыраулық спортшы Сұңғат Закарияев. 90 келідегі белдесу. Сұңғат ұтып жатыр. Атырау облысының спортшылары жартылай финалда Жамбыл облысының командасын тізе бүктірген болатын. Ал Алматы қаласының өкілдері өз кезегінде Сыр елінің саңлақтарынан басым түсті. Бір жарым минут уақыт қалды. Әзірге бір жамбас ұпайымен Ерасылға тоқтамау керек, Ерасылға күресуге уақыт қалды. Бір минуттен артық уақыт қалды. Сұңғат өте тәжірибелі палуан, оған оңайлықпен бере қоймай, сондықтан ол пайдасын білдіріп жатқан. Қазір жасап Сұңғат әлі кірген жоқ. Ол қарсы әдістермен ұпай алып жатыр. Ерасыл жас қой. Барып жасайды, өзі қарсы әдістермен түсіп жатыр бүк ұпайды. Міне жақсы салды қазір. Бүк ұпайын алды. Тағы бір бүк ұпайы беріледі қызыл берендегі балуанға. Ерасыл барынша шабуылға ұмтылып қарсыласының барлық осал тұсын іздестіруде. Ол түсінікті де дәл қазір дәл осы Ерасылдың қолында бұл кездесудің тағдыры. Çalған ойдасы ғой.
Мына жердегі де тоқталыс жасалды да, мына жерде ше. Бүгін ұпаймен келіспейтін Нетіп жатыр. Беру, сіріп та беру. Болмай, қазір мына жерде мен болсам, өйткені жүзде емес қой, жүзде болса мынау бағалана береді. Қазақ күресте жерге тиіп жатқан әзір бағаланбау керек негізі. Қазір ережелер өзгеріп жатыр ғой, бірақ бұл ұпай берілді. Бұл ұпай қызыл берендегі балуанға келді. 1 минут уақыт. Әлі спортшылардың еншісінде. Сонымен бақ шабама бұл белдесуде жеңіске жеткен команда бірден соңғы сөз тәрбие палуанға Ерасылдың өзінің әдісіне қарсы әсер жасап жатыр. Ерасыл жеңіске ұмытылып жатыр енді, бірақ дұрыс әдіске кірмей жатыр ғой. Қатеге бой ұрып жатыр. За бап жылдам жеңем деп за бой. Енді қиындау болып тұр қазір Алматы қаласына. Сұңғат нағыз жарналысып жан беріскен белдесу. Сұңғат қарсы әдістерді өте жақсы жасайды, көрдің ғой. Кеуден асыру лақтыру әдістері жаңағы. Отыржыл лақтыру әдістері бәрі жақсы жасайды. Сондықтан жаңағы Ерасылдың жастығын пайдаланып тұр, бір әдісі кірген жоқ. Тек қарсы әдістері ұпаймен алып жатыр. Жоқ, бұл жерде бұл ұпай берілмейді. Дұрыс дей тұрған. 30 секунд қалды, 30 секундте қиындау Ерасылға. Таза қоймаса жете алмайды. Не белбеу кететін сәт. Көкберендік балуан үшін тек қана бір бүк ұпайын еншілейді. Бұл бірақ жартылай және жамбас ұпаймен алда келе жатқан Сұңғат үшін. Қайда бір жартылай бір бүк қайда. Сондықтан оған бере қоймаса Сұңғат. Олды осы қазір. Нар Тәуекел көкберендік балуанға Атыраулықта шықшы ғой, тарихи сенсация жасады Атыраулықта, сенсация жасады. Құтты болсын, құтты болсын. Міне Атыраулықта құтты болсын жеңістері. Атырау облысы биылғы жылдың тұңғыш ресми жарысы ел кубогында алтын жүлдені қанжығаға басты. Барша атыраулықтарды біз бұл теңдессіз тарихи жеңісімен құттықтаймыз. Шыңғыс ағамыз атап өтті. Атырау облысы биыл нағыз жаңалық иесі. Биылғы жарыстың сенсациясы Қызылорда, Жамбыл, Түркістан, Шымкент, Павлодар, Алматы облысы, Армияшылар орталық спорт клубысында командалардың алдын орап биылғы жарыстың еліміздің ең үздік командасы атағына ие болды. Міне атыраулық команданың жұлдызды сәті. Сонымен бізде дәл осы сәтті, жұлдызды сәтте Қызылорда облысын бұл жеңісімен құттықтаймыз. Және бізді алда тек қана марапаттау рәсімі күтіп тұр. Сонымен құрметті көрермендер, біз сіздердің назарларыңызға бүгін командалық бәсекедегі ел кубогының назарларыңызға ұсындық. Естеріңізге сала кетейік. Биылғы ел біріншілігінде Атырау облысының командасы алтыннан алқа тағында. Жамбыл облысы қола жүлдеге қол жеткізді.
Сонымен қатар Қызылорда облысы да жүлделі 3-ші орынға ие болды. Ал ақтық сынға жолдама алған Алматы қаласының ұжымы жеңіліс тапты. Күміс жүлдеде бұл өте жоғары жетістік. Сонымен Бердібек Мәшбекұлы Сапарбаевтың қашанда спортқа деген жанашырлығы қалың көрерменге мәлім. Ендеше біз қазір марапаттау рәсімін сіздермен бірге тамашалайтын боламыз. 4 күнге созылған Қазақстан Республикасының кубогы осымен мәресіне жетті. Көріп отырсыздар. Ең соңғы күнде жарысымыздың ең қызықты додасы ол командалық жарыс болды. Әр командадан 7 балуаннан күресіп ең мықтыларды анықтап, биыл сол қазақ күрес тарихында тұңғыш рет Қазақстан Республикасы кубогының командалық есебінде жеңіп алған Атырау облысының құрамасын құттықтаймыз. Және де қалған жеңімпаз жүлдегерлерді де құттықтаймыз. Осындай доданы ұйымдастыруға үлкен мүмкіншілік берген жаңағы Бердібек Машбекұлы айтып кетті. Ассоциацияға рахмет дейді. Негізгі осы жарысты қолдап өткізуге келісім берген Жамбыл облысы әкімдігіне де біздің алғысымыз шексіз. Алғашқы қола жүлдегер Жамбыл облысы. Сонымен қатар сыр елінің саңлақтары да бұл додада қола жүлдеге қол жеткізген. Нағыз тартысты, нағыз жан алысып жан беріскен белдесулердің бүгін куәсі болдық. Енді барлық қарсыластарынан басып озып жүзден жүйрек, мыңнан тұлпар шыққандар міне біздің назарымызда. Жүлделі 3-ші орын иелері Жамбыл облысы мен Қызылорда облысын марапаттап отқан қазақ күресінің еңбек сіңірген жаттықтырушысы, құрметті спорт қайраткері біздің Марат Нұрмұхамедұлы Жақып ағамыз. Енді келесі кезекте күміс жүлде иегерлері. Алматы қаласы бұл біріншілікте бұл ел кубогында нағыз жігерлік танытқан ұжымдардың бірі. Енді биылғы жарыстың Бағдәулет бұл нағыз сенсациясы ғой. Бүгінгі сенсация жаңалық иелер. Әрине. Кеше хаттаманы қарағанда Атырау облысына көп адам финалда көреміз деп те күтпеген еді. Негізінде солай күтпеген жерден жеңіске жетіп жатады. Енді әрине ол сәттілікте деп жатамыз, бірақ балуандардың тыңғылықты дайындығының нәтижесі. Осылайша қасиетті Әулиеата жеріндегі Қажымхан Мұңайтпасұлының 150 жылдығына арналған дүбірлі дода өз мәресіне жетті. 4 күнге жалғасқан боз кілем шеберлерінің бәсекесінде командалықсында Атырау облысы алтын, Алматы қаласы күміс, Жамбыл облысы қола және Қызылорда облысының құрамасы қола жүлдеге ие болды. Қадірменді спорт сүйер қауым, төл өнеріміз жаңғыра берсін. Осылайша Жамбыл облысы Тараз аренада Қазспорт телеарнасы өз көрсетімін аяқтайды. Жеңісті күндерде жолыққанша сау, сәлеметті болыңыздар.